Талдықорған облысы Ақсу ауданындағы Ойтоған ауылы алаш қайраткері ақын Илья Шансүгіровтің туған жері. Сол елді мекен тұрғындары қазір ауыз судан тарғып отыр. Тіршілік нәрі тәулігіне 3 сағат қана беріледі. Жергілікті халық салынып жатқан су мұнарасын аяқтап, құлагер ақынның 125 жылдық мерейтойы қарсаңында пайдалануға берсе дейді. Тақырыпты тілші тарқатады. Ауыз судың берілуін асыға тосып жүргендердің бірі Әрия Ахметқалиева. 80 жасқа таяған кейуана әлі күнге дейін арбасын сүйреп тіршілік нәрін тасиды. Бала кезден бейнеттеніп өскен әжей бұл жұмыс буыны бекімеген жасөспірімдерге ауыр тиетінін айтады. Аз қазақтың мақалында да айтылады, отын олда су қорық. Күнделікті алатын су әрине қорық. Біз жоқшылыққа бейнетке көнген адамдармыз ғой. Жасымыздан бейнетпенен өскен адамдармыз. Біз көнеміз, бірақ кейінгі балашағаға мынау шаруа өте қиын шаруа. Ауыл халқын орталықтандырылған ауыз сумен қамту үшін қазір құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мердігер мекеме өкілдері сәуір айынан бері көшелерге құбыр төсеп, тереңдігі 200 метр болатын ұңғыма қазған су мұнарасында тұрғызыпты. Резервуар содан кейін насосын салынып жатыр. Собор бәрі енді қаз келіп жатыр материал. Құдай қаласа соның бәрі енді жылдам-жылдам салынатын шаруа. Бір-екі күнде мына үйдің стенасы бітеді, төбесін жабамыз. Сонымен сылақ қана қалады. Биылғы жылы 4 елді мекенде ауыз су жүйесінің құрылыстарын жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оған бюджеттен 350 миллионға жуық қаражат бөлінді. Қазір бір ауылда, биылғы жылға жоспарланған бір ауылда толығымен аяқталып, ел игілігіне берілді. Үш ауылда құрылыстар әлі жалғастырылуда. Күзде Ілияс Жансүгіровтің 125 жылдық мерейтой тойланбақ. Осыған орай ауыл іші абаттандырылып, тас жол салынды. Ақын бюсті орнатылған саябақта ашылып отыр. Көшеге электр бағаналары орнатылып, шамдар қойылды. Жолға 76 миллион ақша бөлінген, сол толықтай игерілді бәрі. Өнеген ауыз суға 137 миллион бөлінген, ол да мінекі қазір 95% бітті. 6 миллион 400 абаттандыруға бөлінді, 7 миллион 290 ескерткіште жасауға бөлінді. Сондай қаражаттардың бәрі бөлінді, соның бәрін игердік біз қазір уақытта. Жарықтандыру жұмыстары 6 шақырымды қамтыған, яғни ауылдың кіреберісінен бастап орталығына қарай жүргізіліпті. Елді мекеннің қалған бөлігі қасқарайы қараңғылықтың құшағында қалады екен. Мына көше Жансүгіров көшесі. Жансүгіровтің өмірінде келте қып жартысынан бөлдіді, басқа көшелерге алып кетті. Мына свет ол да сол жартысына да жеткен жоқ. Анау повороттан былай қарай бұрылды да кетті. Көше тағы қараңғы. Аға тура Жансүгіровтің өмірінің жартысындай қараңғы болып қалды. Ойтоған ауылында 170 отбасы тұрады. Олардың барлығы осы айдың соңына дейін орталықтандырылған ауыз су жүйесіне қосылмақ. Сол кезде аудандағы ауыз сумен қамту көрсеткіші 83%-тен асады. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан.